В общем, всем ассаляму Сендермен Нұрдәулет, қалайсыңдар? Короче, бүгін біз компьютерский нені қалай істейтінін көрсетеміз. Компьютерский контроль нелерді, осындай нелерді қалай, мына жерде қуыршақ шығады ғой, мына жанында ше, мына қарасаңдаршы, не ана бұрышқа қарасаңдаршы, осындайды қалай істеуді көрсететін боламын бүгін. Иә, алдыңғы видеодағы. Алдыңғы видеоны көрмеген болсаңдар, көріп кетіңдер, зомбилардан қорғанатын үй жасаған. В общем, мынау лазер, в общем, мынаны қалай істейтінін көресіңдер. Үйреніңдер. Давай. В общем, бүйтесіңдер бірінші. Бүйтесіңдер. Мынаны кіресіңдер. Қарасаңдаршы. Мынандай, в общем, мынандай вот компьютерский вот. В общем, басында в общем, настройка кіресіңдер да, мына жерде касание, касание деп тұрады. Сосын мына учетный болып қосылып тұрады ма, біреулерде сондай. Мынаны өшіріп тастайсыңдар да, мына қосып қоясыңдар, раздел элемент управления деген. Осыны қосып қойсаңдар, сенде де мынандай плюс пайда болады мына жерде. В общем, мынандай домалар шығып қойды да, әр нәрсені басқан кезде домалар шығып қойды. Екінші, қуыршақты қалай шығарады десеңдер, мына осы жерде бір скрыть куклу дегенді өшіріп тастайсыңдар. В общем, мынаны куклу дегенді өшіріп тастайсыңдар, мынаны өшіріп тастайсыңдар, сол кезде сендерде шығады. Ал ана бағанағы компьютерский контроль деген қалай істейді десеңдер, қайсысыға кіретін еді? В общем, міне, видео деген ба, осындай шығып тұрады. Классический деген, мына классический дегенге қоясыңдар, мына карманный дегенді классический дегенге қойсаңдар болды. Осындай шықты. В общем, достар, бағанағы мынандай осындай төрт бұрыш шығады ғой блок басқан кезде, осыны қалай істеуді, міне, былай істейді екенсің. Настройка кіресің, бағана видео деген басасың, осы жерде мына выбор контура дегенді басып қоясың, болды, все, сонымен. Мына өшірсем, мынандай болады, міне, мынандай болады. Енді қоссаң, енді қосып қоямыз, міне, осындай болады. Енді сендердікі таза не болады, компьютерский. Қазір бір жеріне қойып көрсетемін. Міне, в общем, мына астында шығып тұрады, міне. Тамақ жейтін, мына көрсетейін, көрінбей қалмасын сендерге. Астында ана профиль ма, үйе ма, индикаторын толтырып тастайықшы. В общем, мына астында мынандай шығып тұрады сендерге. Ал телефонскийді мына жүрек мына жақта, тамақ, қарның ашқаны мына жақта тұрады, төбе жақта, екі бұрыш жақта тұрады. Компьютерский, міне, мына. Мынаны басқан кезде бүйтіп аған кезде бар. Міне, осындай. Осындай болады. В общем, компьютерский осы, в общем. В общем, давай, достар. Көрсетеміз кейін. Не қылдым. Давай. Лайк басып тіркеліп кетіңдер. Осындай видеолар көп шығады. Білмеген нәрселерін комментарийға жазып кетіңдер, мен көрсететін боламын. Давай. В общем, давай.